Сондай-ақ Шымкент қаласының әкімі Мұрат Айтенов Инстаграм желісінде дәстүрлі тікелей эфирде тұрғындармен жүздесті. Қала әкімі бұл жолы азық-түлік бағасын тұрақтандыру, бағаны реттеу мәселелерін талқылады. Жалпы тақырыпқа қатысты тұрғындар 130-дан астам пікір қалдырды. Қала әкімі шаһарда әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын тұрақтандыру іс-шараларынан хабардар етіп, тұрғындардың сауалдарына жауап берді. Сондай-ақ азық-түлік бағасының қымбаттау себептерін де түсіндіріп өтті. Мұрат Дүйсенбекұлы алдымен эпидемиологиялық жағдайдан хабардар етті. Өткен тәулікте COVID-19 инфекциясын жұқтырған 9 жағдай тіркелді. Бүгінде қалада 1060 төсек орын бар, оның 889-ы бос. Жұқпалы және карантиндік ауруханаларда 171 науқас ем қабылдауда, немесе толымдылығы 16%. Шымкент қаласында алғашқы 9 күнде егу бөлмелерінде коронавирус инфекциясына қарсы 705 медицина қызметкері вакциналанды. Шымкентте қазіргі таңда нарықта жұмыртқа, күнбағыс майы және құмшекер тауарларының бағасы қымбаттаған. 2020 жылдың қазан айынан бастап жұмыртқаның бағасы 305 теңгеден 378 теңгеге 10 данасы, яғни 23,9%-ға өскен. Оған тау қазығының орта сеппен 40%-ға өсуі және құстымауына қарсы вакциналардың 61%-ға қымбаттауы себеп болып отыр. Осыған байланысты бірінші санатты жұмыртқаның бағасын тұрақтандыру мақсатында өңірлік тұрақтандыру қорынан Шымкент құс тауар өндірушісіне 200 миллион теңге айналымға қарыз қаражат берілді. Өндіруші кәсіпорынның өнімдері қазіргі таңда Грамат, Фиркан сауда желілерінде 10 данасы 322 теңгеден сатылуда. Ал 2020 жылдың қазан айынан бастап күнбағыс майы 469 теңгеден 599 теңгеге, яғни 27,7%-ға қымбаттаған. Өндірісте пайдаланатын шикізаттың қымбаттауы бағаның өсуіне әсер еткен. Қала әкімі шаһарда өңірлік тұрақтандыру қорының жұмысына жалпы 4,2 миллиард теңге қаралғанын атап өтті. Яғни сауда нысандарға айналымға қарыз қаражат берілуде. Атап айтқанда Фиркан сауда желісіне 300 миллион теңге, Тұрар жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне 505 миллион теңге, Шымкент құс жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне 200 миллион теңге, Грамат сауда желісіне 800 миллион теңге, ЮПЕК жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне 500 миллион теңге қарыз қаражат берілді. Сондай-ақ қала аумағының тығыз орналасқан аймақтарында әлеуметтік дүкендер ашу, сауда нысандарына мониторинг жүргізу, жәрменкелер ұйымдастыру жұмыстары атқарылуда. Айдана Қуанышқызы, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.